Қаланы қопардың да, шайқадың да, бірақ бақыт таппадың. Байқадың ба? Бақыт деген қалаға барған жоқ қой. Бақытты болғың келсе, қайта ауылға. Бақытты біреу едің, жалпы адамның артығын табамын деп арқаландың. Сен қалаға кеткенде бақыт деген қасында қалған еді қартанаңның. Бақыт қалған ауылда, саман үйде, қалды ол сол әуелге бала күйде. Бақытыңды іздесең ауылға кел, бақыт әлі ауылда бар әрине. Я, бақыт қалаға бармай қалған, ауылды бақыт қия алмай қалған, ал сен оны қаладан іздедің ғой. Қарашы, өмір деген қандай жалған. Салмағы сағыныштың ең ауырма, сағынсаң келсеңші енді, кел ауылға. Бір жола келмесең де, тым құрыса, келсеңші тынығуға, демалуға. Тассада жұмысыңды, сауығыңды, келіп бір қуантсаңшы ауылыңды. Көлігіңді көрсету үшін келме, көру үшін кел елді, бауырыңды. Сені ауыл күтеді, ал асыға, келе жатқан шығарсың шамасы да. Қолыңда бір кәмпитің артық болса, алып кел ауылыңның баласына. Қаладан үй салсаң да хан қасына, ауылыңның үйіндей бар ма сірә? Бір шегең артық болса, ойланбастан әкеліп қақ ауылдың ауласына. Ауыл солай биікте қалу керек. Сол ауылға ерінбей бару керек. Адамның кіндік қаны тамған жерге маңдайыңның теріде таму керек. Қадірін туған жердің сеніп білші, елге қарай өзіңді еліктірші. Ештеңе бермесең де ауылыңа сәлем беріп кетуге келіп тұршы.